42 айынан бастап қант тапшылығы азаяды. Өйткені Ресейден тасымалданатын бірқатар тауарларға шектеулер алынып тасталмақ. Бұл туралы Атырау облыстық мәслихатындағы Аманат партиясы депутаттық фракциясының отырысында айтылды. Жиында өңірдегі өзекті мәселелер қаралып, жауаптылар есеп берді. Толығырақ тілшісі қатысты. Азық түлік қымбаттап кетті деп халықтың шырылдап жүргеніне 8 айдан асты. Ал жауаптылар болса бағаны тұрақтандыру үшін тиісті шаралар қолдануда. Мәселен, әрепті сайын облыстағы 4300 дүкен мен супермаркетке тексеру бақылау жұмыстары жүргізілген. Нәтижесінде тауар құны 5-10 пайызға түсіріліп отыр. Одан бөлек 2 дүкен мен 1 супермаркетке айыппұл салынған. Ал қарашаны алаңдатқан қант тапшылығы жақын арада өз шешімін таппақ. Жалпы осы тамыз айында 944 тонна тасымалдау жоспарлануда, сондықтан өз қажеттілігімізді ожағынан жабамыз. Және де бір жақсысы осы енді қанттың тапшылығы бәріміз білеміз, Ресей шекарасының жабылуынан, жаңағы шектеу қойылуынан. Ресей жаңағы ақпараты бойынша, және біздің үкіметтің ақпараты бойынша, 42 айынан бастап ол шектеу алынып тасталып, жаңағы қант тасымалдауға болады. Сондықтан 42 айынан бастап біздің ойымызша бұл тұрақсыз тапшылық шешіледі деп ойлаймыз. Жиында білім ордаларының оқу жылына дайындығы да талқыланды. Өңірде халық санының көбеюіне байланысты мектептер жетіспейді. Сондықтан 2025 жылға дейін 48 мектептің құрылысы жоспарланып, қаладағы 3 ауысымды 3 мектептің жанынан 500 орындық жапсаржай салу туралы шешім қабылданды. Ал апатты деп танылған 4 мектептің құрылысы 2023 жылға дейін аяқталады. Былтырғы жылы 14 мың балаға қабылданса, биыл 500 балаға өсім бар. Қазіргі таңда бірінші сыныпқа қабылдау жалғасуда. Әсіресе бұл ерекше мектептің қажеттілігі Атырау қаласында байқалады. Бұл өйткені үлкен демографияның өсуімен байланысты. Бүгінгі күні жаңа оқу жылына дайындық жұмыстары басталды. Атырау облысы білім беру басқармасы күрделі жөндеу және модернизация бойынша бюджеттік администратор болып табылады. Ал мектеп құрылысы жалпы құрылыс басқармасына қарасты болғанмен біз бірлесе отырып осы нысандардың құрылысының жүру барысын қадағалап отырмыз. Фракция отырысында бұдан өзге облысты жанар жағармаймен қамтамасыз ету, университет пен колледж студенттерін жатақханаға орналастыру секілді партияның сайлау алды бағдарламасындағы жоспарлар айтылды. Күн тәртібінде көтерілген мәселелер кезең-кезеңмен өз шешімін тауып жатыр дейді жауаптылар. Бір отырыстың мақсаты осыған дейінгі сайлау алды бағдарламамызда көрсетілген индикаторлар, жоспарларымызға қол жеткізілу, сол бойынша жауапты мемлекеттік атқарушы органдардың басшыларын тыңдап жатырмыз. Оның ішінде бүгін қаралып жатқан мәселе бірінші ол әлеуметтік азық-түлік бағасының тұрақтандыру. Осы мәселе бойынша қазір кәсіпкерлік басқармасы деген сияқты жауаптар өз жауаптарын берді. Онымен қатар мектептегі балдардың, оқушылардың жағдайы, одан кейін студенттердің жатақханамен қамтамасыз етілу мәселесі деген сияқты осы өңіріміз үшін маңызды мәселелер қарастырылды. Сонымен қатар жиында жауапты мемлекеттік атқарушы орган басшылары есеп беріп, алдағы жоспарларымен бөлісті. Ислам Аманқос, Лек Қабылғымаров, жаңалық қызметі.